Ибн Мас'уд радияллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға кірдік дейді қасына. Ол кісінің ысытпасы шығып жатыр еді дейді. Температурасы көтеріліп, ауырып отыр еді дейді. Я Расулалла, иннака ту'аку вa'кан шадидан. Қатты ысытпаңыз шығып отыр ғой деп сұрадық дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, я, тіпті сендердің екі адамға берілетін жаңағы ысытпа маған беріледі деді. Яғни 39 градус болса өліп кете жаздаймыз, 38-39 болса шыдай алмай кетеміз. Енді ойлаңызшы, пайғамбарымызға 80 беріліп отыр. Екі есе. Бұл нені білдіреді? Пайғамбар алейхиссалату вассалам егер жеңіл жолмен өтіп кеткенде, кейін келгендер айтар еді, өзі қиналған жоқ та. Одан кейін айта береді да, сабыр ет, шыда. Сол үшін пайғамбар алейхиссалату вассалам бізден екі есе қатты қиналады. Сен ішіңе тас байлап жүрсің ба, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам екі тас байлап алады. Сенің ысытпаң шығып қиналып жатсың ба, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам екі есе қиналады. Сен дініңді жариялап айта алмай қиналып, хижрат жасап қиналып жүрсің ба, пайғамбар да қиналады. Оңайлықпен кете салмайды. Көзін ашып жұмған кезде жәннат тозақты аралап, ми'раж сапарын білесіздер ғой? Санаулы сәттердің ішінде бірнеше дүниені көріп қайтты. Неге сөйтіп өте салмады Меккеден Мединеге? Алла субхану ва тағала пырақты жіберіп алдыра салмады ма? Субханаллази асра би'абдихи лейла минал масжидил харам илал масжидил ақса аллази баракна. Аллах тағала түнде өзінің құлын алып, Масжидул Харамнан Масжидул Ақсаға алып барды деп жатыр. Дәл солай Масжид Нәби жақын ғой Мәдина қаласы. Одан да жақын ғой. Неге алып бара салмады? Басқалар ертеңгі күні айтуы мүмкін еді. Өзі қасқағым сәтте өтіп алды арғы бетке. Біз қиналдық деп. Айтуы мүмкін еді. Бірде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Фатима анамыздың үйіне кіріп келеді. Хасан Хусейн жылап жатыр. Неғып жылап жатыр менің мына екі райханым? Аштықтан, я Расулалла дейді. Қарны аш. Али радиаллаху анху не жұмыс істемейтін бе еді? Салым еді, Құдай сақтасын. Батыр еді ғой. Жұмыс істеп ақша тапса болар еді ғой. Бірақ азға қанағат етіп, өмірінің басым көпшілік уақытын құлшылыққа, Құдайдың дінін үстем болу үшін қызметте жүретін еді. Әйтеуір қарны тойғызатын нәрсе тапса болды. Уақытының барлығын ғибадатпен, құлшылықпен өткізетін еді. Алланың діні үстем болу үшін соған еңбек ететін еді. Аштықтан, я Расулалла дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам екеуін кезекпен кезек алып, көтеріп, бала ғой кішкентай, тілім берді дейді. Екеуі де сорып, Аллаху алам, о жерден сүт шықты ма, бал шықты ма, жәннаттың бір тағамын берді ма Аллах Тағала. Екеуі қаныды дейді. Қанағаттанып болып, екеуін жерге қойды, алақан жайып дұға етті дейді. Аллахумма жаал ризқы али Мухаммадин қута. Уа Раббым, Мұхаммедтің ұрпағының рызқысын аз қыл деп айтты дейді. Жеткілікті қыл, аз қыл. Көп қыл деп сұрамады. Берекелі қыл деп сұрамады. Аз қыл деді. Неге? Бізге сұрап жатыр, берекелі қыл деп, сұра Құдайдан деп, О тамағың соңғысына дейін жеп қой, соның ішінде береке бар шығар деп сізбен бізге тілеп жатыр, бірақ ұрпағыныкін аз қыл дейді. Бір күнге жететін тамақ болса болды менің ұрпағыма дейді. Ғұламалар айтады, бәлкім бұның сыры ертеңгі күні келген үммет өзінің отбасының мәселесін шешіп кетті, бізді қиыншылыққа қалдырып кетті демесін деп шығар дейді. Басыңа қиыншылық келе ма, пайғамбарға екі есе келеді. Ысытпасы шығып, қиналып жатыр, температурасы көтеріліп. Я Расулалла деп келіп сұрап жатса, иә дейді. Аллахан жайып дұға етсе, дұғасы қабыл адам ғой? Жоқ, шыдайды екен. Қой шыдайын, сабыр етейін.